Бүгінгі күнді үлкен ештәгі ветеранларны үлеріне барып тәбрик ету күркәм ғадәткә әуірілді. Бүйік ватан соғышы толы Рәсимә Жәләевіні да Баулы район башлығы орын басары Ринат Хамидуллин тәбрик етті. Россия президенті құтлауын юбиляр өзі оқыды. Примите искренние поздравления с любым юбилеем. Вы принадлежите к легендарному поколению победителей и создателей, которое счастье прошло через тяжелейшие испытания военного времени. Рәсимә апай Искишүте ауылында туған 4 балаға ғұмыр берген, суғыш жүрі ауырлықларын өз желкесіндә татыған кіші. Суғыш башланғанда аңа небары 14 еш бола. Нәлләнше ішішілі олып бардым. Бригадирлік ішін олып бардым. Ертен кішілерді ішка қуам. Анан трайыр ойыртабыз. Трайыр ойыртып, ішілер бітіргештін. Трайыр дейлерінде мәкнеші стартабыз. Анан соң үлшәргә шығып китәм, аны алып қайтам, үлшәп кешеләрнең хезмәткәннәрен, аларны шутлыйм төнгә хәдәре. Төнне кайтып китеп 1-2 сәгать кенә ятам да, ни, тагы иртәнгә төнгә нигә җибәрәләр, мала тилке да ашлык сугабыз. Рәсимә апа үзе турында ұзақ, ізлікле һәм матур итеп тізіп сөйләде. Бүгінгі күндә ол бик яхшы яши, 6 ынығы, 9 ынықшығы бар. Бергәнсен син безгә вак нурын таңнарым, бергәнсен син безгә бар гөлін таланым, бергәнсен қанатлар талпыныр шағында. Балалық рәхмәтім, жырыма шағыла. Рәсимә апа пассажирлар автотранспорт предприятиесендә 25 йыл эшләп лайыклы ялға чыккан. Ул авыр тормош юлы үткән һәм үрнәкле хезмәт баскычлары үткән кеше. Индира Сайфуллина, Айдар Гарафетдинов, Баулы телевидениесе.